Жетісу өңірінің спортшылары бұл түрлі деңгейде өткен жарыстардан 3500-ге жуық медаль жеңіп алды. Оның 1146-сы алтын. Бұл нәтиже Алматы облысы әкімінің орынбасары Арслан Дәндібаевтың қатысуымен өткен спорт басқармасының салтанатты жиында айтылды. Мерекелік шарада әлемдік аренада ел мерейін асырып жүрген саңлақтар Хан Тәңірі сыйлығымен марапатталып, жаттықтырушыларына құрмет көрсетілді. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы биылғы жылды жоғары көрсеткіштермен қорытындылап отыр. Спортшыларымыз дүниежүзілік жарыстарда үздік нәтижелерге қол жеткізді. Мұнымен қоса бір атлет еңбек сіңірген спорт шебері атанды. 31-і халықаралық дәрежедегі және 178-і спорт шеберін орындады. Облыс әкімінің орынбасары Арслан Дәндібаев бұл нәтижені жоғары бағалады. Биыл жазда өткен Токио олимпиадасында қазақстандық спортшылар 8 қола медальді жеңіп алды. Оның екеуі жетісулық зілтемпіршілер Зүлфия Чиншалы мен Егор Сонның қанжығасына байланған еді. Ауыр атлеттер келер жылы өтетін Азия ойындарында да топ жарып, Париж олимпиадасында бас жүлдені иеленуді көздеп отыр. Помогают по высшим разрядам. Әкімдік тарапынан жасалған үлкен қолдаудың арқасында осында жетістікке жеттік. Күніне үш уақыт дайындалған кездерімізде болды. Менің басты мақсатым Токиодан алған қоланы Париж олимпиадасына алтын медальға ауыстырғым келеді. Жанкүйерлерімді қуантуға тырысам. Биыл балуандарымыз да халықаралық жарыстарда жақсы өнер көрсетті. Әсіресе әйелдер күресінен өткен дүниежүзі біріншілігінде Жәмила Бақбергенова күмістен алқа тақты. Осылайша Жәмила қазақ қыздар арасында тұңғыш болып әлем чемпионатында жүлдегер атанды. Біздің облыс әкімдігіне және спорт басқармасына үлкен рахметімді айтамын. Жыл сайын бізге премия беріп, мотивация беріп, жігерлендіріп жатқандарына. Келесі жылы жарыстар көп, алдыда қойған мақсат, өйткені алдыда Азия чемпионаты, әлем чемпионаты бар, сосын азиатский ойын бар. Сол жарыстарға дайындаламыз. Әр спортсменнің арманы көкке желбіретіп, жүлде алып, немесе чемпион болуы. Мерекелік жиынға Токио паралимпиадасында үздік ондық ішінен табылған спортшылар да арнайы шақырылды. Бұл тізімде Раушан Қойшыбаева, Рахметжан Хамаев пен Гүлбану Әбдіхалықовалар бар. Сонымен қатар үздік өнерімен танылған атлеттердің жаттықтырушылары шарадан тыс қалған жоқ. Біздің еңбегімізді ескеріп, осылай бізді марапаттау біз үшін үлкен құрмет ол. Өйткені бұл жаңағы спортшыларға жаңағы өздерінің жеткен жетістіктеріне жаңағы құрмедальдан басқа жаңағы ұйым жетекшілері, жаңағы спорт басқармасы, әкім аппараты бәрі қолдап, жаңағы өздерінің сыйлығын беріп отыр. Ол біздің спортшыларға тағы да келесі жылға үлкен не береді? Психологиялық тұрғыда мотивация береді. Биыл Жетісу өңірі бокс, самбо, дзюдо, велоспорт және командалық ойын түрлерінен де ұпай түгел. Сонымен қатар ұлттық спорт ойындары бойынша да республикада көш бастап тұр. Мұның барлығы облыс басшылығы тарапынан атқарылып жатқан қолдаудың нәтижесі дейді сарапшылар. Қазір күні аймақта 4000-ға жуық спорт ғимараттары жұмыс істейді. 13 дене шынықтыру, сауықтыру орталығы ашылды. Тағы 4-өнің құрылысы жүріп жатыр. Келелі кездесуде ел абыройын арттырып жүрген үздіктерге Арслан Дәндібаев жылы лебізін білдірді. Бірқатар спорт саласы үздіктерін мәдениет және спорт министрлігі тарапынан бекіткен төсбелгілермен марапаттады. Құрмет көрсетіп, ақшалай сыйлықтар табыстады. Елді саламатты өмір салтын ұстануға шақырып, бұқаралық спортты дамытуға атсалысқан тілшілер қауымы да назардан тыс қалған жоқ. Оларға да ақшалай сертификаттар табыс етілді. Жарқын Нұрлаулы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.